Хабарымыз жалғастырамыз. Қазақ графикасын қабылдауда халықтың пікірі ескеріледі. Бүгін латын графикасын республикалық талқылау Маңғыстау облысынан бастау алды. Ақтау қаласында Қазақстан, Әзербайжан, Түркия елдерінің ғалымдары қатысқан халықаралық ғылыми конференция өтті. Жиында жобалар таныстырылып, ойлар сарапқа салынды. Сондай-ақ маңғыстаулық ғалым Қуантқан Вановтың үлгісі де көптің назарына ұсынылды. Қазақ елі тарихи сәтті бастан кешіруде. Ұлттық стратегиялық мақсатымызды айқындайтын уақыт келді. Бұл тек жекелеген институттардың, немесе жеке топтардың мүддесі емес. Бұл қазақ халқының болашағы. Сондықтан латын графикасының ең ұтымды үлгісін таңдап алу ортақ міндет. Халықаралық конференцияда осы ойлар жиі айтылды. Кез келген азаматтың, кез келген ғылыми ұйымның, кез келген университеттің, кез келген тіл жанашырының пікірі тек қана ғалымдар үшін емес, тек қана жұмыс тобы үшін емес, бұл біздің президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы үшін де өте керек екенін, қымбат екенін кешегі біздің басқосымыз соның жарқын бір дәлелі. Ауқымды шараны өткізуге мұрындық болған облыс әкімі Ералы Тоғжанов латын графикасының маңызына тоқталды. Жан-жақты қарастыру керек, нағыз керекті шешімді табу керек, ақылдасып келіскен алуш еді, келіскен тон келген олмайды деп. Соған біздің облыста келе азаматтар атсалысы отқанымен білем. Қазір біраз ұсыныстарда енгізілгенін білем. Оныта жан жақта қарастыру керек шығар. Сондықтан ойды ортаға салып, талқылап, халыққа бәрін таратып беретін елдер осы жерде тарататын да, қолдайтын да талқылап, соны ұсынып, бір шешім қабылдау керек дегенде өздеріңізбен ақылдасып отырмыз. Тіл білімі институтына елдің әр қиырынан мыңнан астам ұсыныс түскен. Осы саланы 10 жыл зерттеген маңғыстаулық Қуантқан Вановтың үлгісі де ғалымдардың қолдауына ие. Себебі ол халықаралық ортақ фонетикалық әліпбиде бар таңбаларды алуды ұсынады. Фонетикалық әліпбиде әлемнің барлық дыбысы жинақталған, сондықтан кез келген ұлттың адамы графиканы оқи алады. Елбасымыздың осы әліпбиімізге байланысты әліпбиіміз компьютер әлеміне еркін енетіндей және ілмек таңбаларсыз болсын деген белгілі. Енді тағы бір үйренуге тағы жеңілдігі бар фонетикалық таңба. Себебі ол фонетикалық таңбалардың дыбысталуы интернетте тұр. Мысалы, интернетте сіз смартфоннан немесе компьютерден ипосаунд немесе эксампа немесе халықаралық фонетика әліпби дейтін тақырыптарды ашсаңыз, біздің таңбаларымызды көресіз. Сол таңбалардың үстіне мешкімін бассаңыз, біздің таңбаларымыздың дыбыс естіледі. Сосын дыбыс естілгеннен кейін біздің негізгі осы әліпби өзгертудегі бір мақсатымыз өзіміздердің дыбыстық жүйемізді түзеп алу емес пе? Бұл үлгі экономикалық жағынан да тиімді дейді ғалым. Себебі әр дыбыс бір әріппен таңбаланады. Жазуға да кедергі келмейді, сондай-ақ фонетикалық әліппедегі латын әріптерін пернетақтаға енгізуге көп уақыт кетпейді. Бүгінгі жиында ұсынылған жоба әлі де сарапталып, талқыға салынбақ. Айсар Айтман, Фархат Шаткам, Айнақпарат.